Биыл үлкен экрандарға жол тартатын отандық туындылардың саны жетерлік. Солардың бірі Жеңісхан Момышевтың «Базар жоқ» Мексика комедиясы. Кинорежиссердің бұл жұмысы 2 сәуірде көрермендерге ұсынылады. Здравствуйте, у нас машина заглохла. Представьтесь, пожалуйста. Менің алдыңғы жобаларымның барлығы сәтті шықты және табысына келіп жатыр. Бұл жолы мүлдем бөлек дүние жасадым және ол бұрынғы фильмдерімнен ерекшеленеді. Сондай-ақ команда кәсіби, мықты актерлерден құралды. Оған қоса Жеңісхан болашақта Нұрлан Қоянбаевтың «Бизнес по-казахски» картинасы секілді «Базар жоқ» Мексиканың жалғасын түсірмек. Бұған Нұрлан мырзаның реакциясы мынадай болды. Я нормально отношусь нормально. Ойыңызды түсіндік, жарайды. Момышевқа қайта оралсақ, картинаның басым бөлігі Мексикада түсірілген, мен режиссер қазақи менталитетті көрсетуге тырысқан. Шынымды айтсам, ауылдың атмосферасын көрсеткім келді, яғни оқымысты жігіттер туралы қазақтармен байланысты картина шығаруға тырыстық. Все гребаные неудачники! Олай болса, Жеңісханның тың туындысына келген көрермен «Базар жоқ» деп айтатындай болар деп үміттенейік.